кәмелетке толмағандардың жыныстық тиіспеушілікке қарсы қылмыс жасағаны үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылған есептегі адамдар туралы мәліметтерді геоақпараттық картада жариялау және оны жариялаудан алу. Адамның құқықтық санасын қалыптастыру мақсатында орындалатын құқықтық тәрбиенің негізгі әдісі. Құқықтық білім арқылы білім алушының санасы мен құқықтық мәдениеті қалыптасады. Сіздердің құқықтық білімді болуларыңыз заң бұзушылықтарға барудан сақтандырады. Осы бағытқа сәйкес жазғы демалыс кезінде құқық бұзушылықтарға бармау, заң талаптарын сақтаудың маңызы зор. Ролинг, скейтфорд, велосипед, тағы да басқа пайдалану кезінде мұқият болуды естен шығармау керек. Жолдың ар жағында бағдаршам және де жаяу өтетін жолақтан өту кезінде бағдаршамның жасыл түсі жанған кезде жолдан өту керектігін есте сақтау керек. Сіз өрт сөндіретін құралдардан аулақ болуыңыз керек. Өрт жағдайында жедел түрде хабарлау 101, тәртіп бұзған кезде 102, ауырып қалған жағдайда 103, газ 104. Балалардың суға шомыла білмеуі, қауіпсіздік ережелерін сақтамай, оны толмас өкініш пен қайғыға әкеліп жатады. Жағажайларға түсуіміз қажет және қасымызда ересек адамның болуын естен шығармайық. Яшпа, бұл маңызды. Сен кеткен соң бір кісі келді. Жарықтың түбіртегін алып келім дейді. Болды, жарайды, қорықпа, Алина. Үйде жалғыз боламын деп ешкімге айтпап бедің? Үйде жалғыз боламын деп әлеуметтік желіде, Инстаграмда жазғаным есіме түсті. Солай істеуге бола ма екен? Жаман адамдар біліп, жаман бірдеңе ұшырап. Сонымен бірге ғаламтор арқылы белгісіз адамдармен танысу қауіпсіздігі нұқсан келуі мүмкін. Әлеуметтік желіде өзіміз туралы ақпаратты жария етпеуге тиіспіз. Әлеуметтік желілерде балалардың психикалық денсаулығына нұқсан келтіретін ойындар өте көп. Сондықтан да ойында шамадан тыс ойнау денсаулыққа зиян екенін ескерейік және есте сақтайық, достар. Сіздерді каникул күндері күні бойы интернет желісінде отырмай, кітап оқып, таза ауада серуендеп, спортпен шұғылдануға және пайдалы істермен айналысуға шақырамын.